Ladies and gentlemen, it's time for co-main event of the evening. Weighing in at 77 kilograms, ladies and gentlemen, let me introduce two fighters. Introducing him first and fighting out of the blue corner. He stands 175 centimeters tall, official weighing in 77 kilograms. He's 21 years old, representing Strong Fight Club. He is a K-1 and MMA Uzbekistan national champion. He's a kickboxing Asian champion. From Uzbekistan, please welcome Babur Gorilla Abdulaziz. Ladies and gentlemen, introducing his opponent and fighting out of the red corner. He's 10, 175 centimeters tall, official weighing 77 kilograms. He's 33 years old, representing nine-man team from Almaty. He is a WBK APFC organization champion. Professional record, 24 win, 7 defeat. From Almaty, Kazakhstan, Karsarizdar, Kuvat Naiman Hamita. Your referee, chart the action, Ashad Shandostega. Jongir, mental names. Dirigem bilemiz, dirigem bilmaymiz. Белсенді қорғанамыз, тоқта дегенде жұмыстың бәрі тоқтамыз. Қол алды. Бұрыштарымызға. Абдулазизов Бобур, Куат Хамитов, Co-main event, алғашқы раунд. Жартылай орта салмақ. 77 келі, рефердің рұқсатын алу ғана қалды. Өте қызықты жекпе-жектердің бірі болмақ. Изначальным соперником Куата должен был стать Акоп Степанян, но, к сожалению, этот поединок, точнее, боец вынужден был сняться. Причины вы знаете, если не знаете, обязательно найдите в социальной сети Ergin Fighting Championship и узнаете о причинах. А прямо сейчас на коротком уведомлении вышел Бабур Абдулазизов. Вот, енді бірден күресетін болады, онысы түсінікті. Абдулазизовтың стилі кикбоксинг, сондықтан барлығымызда түсініп тұрмыз. Күрестен аулақ болады. Осыдан екі апта бұрын өткізген жекпе-жегінен Бобурдың осал тұстарын көрген едік. Әділ Боранбаев қарсы жекпе-жегін қуатты міндетті түрде қарап шыққанына еш күмәніміз жоқ. Әділ Боранбаев Абдулазизовты қалай ұту керек екенін көрсетіп кеткен болады. Міне бірден қысым көрсетуде. Бірақ шабуылдарын ойланып барып жасайтын болады. Абдулазизов сәл жақындап кетсе, қуат күресе кететін түсініп отыр. Но обратите внимание, что здесь сразу же не стал проходить в ноги, переводить бой в партер, а Куат, как это было ранее. В его предыдущих выступлениях в рамках Ergin FC решил провести некоторое время в стойке. Но на самом деле и ударная техника Куата также на достаточно хорошем уровне. Пока что Бабур сам не инициирует атаки, только лишь изредка выбрасывает лоу-кики. Оу! Отлично сейчас была задумка от Бабура. Правым оверхендом пытался достать подбородок Куата. Куат қазір одан бетер күреске ұмтылатын болу керек. Күресе кетсе басымдылық болады, біз бұны түсініп отырмыз. Тағы да фронт кик. Өте жақсы қысым көрсетуде. Абдулазизов. Попадает теперь сам Куат слева. Міне алғашқы. Здравствуйте, первый проход. Міне еш қиындық үстіне бір аяқтан ұстап Куат алды, қарсыласын қазір енді жақсылап тұрып партерден мұжғылауға тырысады. Хамитов одан кейін қоқындыру не ауырту әдісін жасауға жол іздейтін болады. Ал Абдулазизов бұл жерде міне ручной треугольник қолмен шпұрыш әдісін жасауға талпынатын болады. Жоқ, шыға алмай қалды Абдулазизов, бірақ
Ой, жақсы еді. Full mount. Қасасының үстіне де отырып үлгерді. Енді тұқындыру әдісі емес. Қазір соққы жасап. Здесь даже Куат может и удострочить ударами сверху. Иә. Позиция шынымен де қауіпті. Бірақ әзірше асығар емес, байқасаң, Куат Хамитов. Две минуты до окончания первого раунда. Подключил локти. Наносит удары локтями. Пытается оттянуть. И снова, я так понимаю, выйдет на ручной треугольник. Все-таки. Нет, не удалось. Вон флюге ұқсас бір әдістеуге болатын шығар. Воздействие наше. Байқасаң, Қуат қатты соққы жасауға ұмтылмайды бұл жерде. Міне тағы да қазір. Я так понимаю, он ищет все-таки возможность провести удушающий прием в любом случае. Міне тағы да талпынып көретін болады. Тіпті капа. Даже вытащил капу бабур. Как вам такое? Жоқ, бұл қайтадан орнына салған екен капасын керісінше. Баспен көмектесе алмай жатыр. Бұл жерде Бобурдың қолын сәл жоғары көтеру керек. Міне-міне-міне біртіндеп жақындап келе жатыр әдіс жасауға. Да, сейчас полноценный теперь жоқ, уже. Жоқ. Міне енді Бобур. Хамитов көкіндіру әдісін жасай алады ма соңына дейін? Готов, я так понимаю, уже сдаться. Бабур, удастся ли за минуту до окончания первого раунда провести удушающий прием? Жоқ, арқасына жатқызу керек бұл жерде толықтай. Толқындыру әдісі жүріп жатыр, бірақ шыдауға болады. Да, здесь, наверное, полноценного воздействия на шею уже нет. Иә, арқасына жатқызу керек толық. Не көрдің бе? Не удалось. Желкеден салып жүрген сияқты соққыны рефери ескерту берді. Міне, жақсы позиция бар, бірақ соққыға көп жасағысы келмейді сияқты, иә? Мейірімді Қуат. Қазір. Міне, енді бірнеше мәрте толқындыра алмағаннан кейін соққы жаудыруға көшті. Тогда, бірнеше жауапсыз соққы. Пассивной защите находится Бабур. Может рефери остановить поединок. Full mount позициясына қазір толассыз соққылар. Тіпті шынтақта кетті. Рефери ескерту берді. Раунд закончился. Гонг спас Бабура. Гонг құтқарды, иә. Когда последний раз Куат дрался во втором раунде в своих поединках? Осыдан екі жылдай бұрын Марик Пираевқа қарсы екпе-жекті 5 раунд өткізген болатын. Содан бері бір ғана екпе-жек өткізген ММА-де бірінші раунд аяқтаған болатын. Оу, поскользнулся здесь. Ай-ай-ай, бұндай да болып тұрады әрине, канвастың үстінде сәл су қалғанда шығар. Қазір барлығын жөнге келтіргеннен кейін жалғастыратын боламыз. Абдулазизов қазір Қуаттың сәл шаршай бастағанын сезген болу керек, бірден қысым көрсете бастады. Жаңғы қылқындыру әдістеріне ground and pound-қа көп энергия кетірген болады. Біз бұны түсініп отырмыз, бірақ әлі сондай бір ауыр демалып жүр деуге келмейді. Да, сигналов тому, что Қуат устал, пока что нет. Снова поскользнулся.
Да, просто Куата не нужно идти в синий угол. Куат не надо. Да, не стоит наступать туда. Ну, ребята протерли, поэтому все нормально. Обрати внимание, как включился Бабур. Слева, кажется, был удар. Тейкдаун, Берден. Но Куат все-таки опытный парень. Более 30 поединков за спиной Хуата Хамидова, поэтому его просто так, наверное, не возьмешь вот таким вот прессингом, напором. Коронный прием. Бұған ешкі мәмін жоқ, мұны көрім, бұйықпен қазір кәдімдей қарсыласының басын езгілеп тастады. Оу, свипует Бабур. Что произошло? Не болды? Что произошло? Что произошло у нас? Почему остановили? Почему? Чем не давно? Торн ұстаған сияқты бұл жерде. Абдул-Азизов. Абдул-Азизов. Әдіс жасаған кезде торды ұстап алған сияқты. Ну, Абдул-Азизов считает, что у него была выгодная позиция, и поэтому... Поэтому Бабур, конечно, недоволен. Атыраудың жанкерлері бір ғана реакциямен қазір Абдул-Азизовты жекпе-жекке қайтарып үлгерді. Здесь, наверное, тоже не... Бірден. Алғамтылды қазір көбірек соққы күтеміз Абдул-Азизовтен. Лоу-кик. Барлығы дұрыс. Отличный такой. По внутренней части бедра. Тым болмағанда үш соққыдан тұратын шабуылдар жасаса. Қатты жақындар сермейді байқасаның Абдул-Азизов. Тағда лоу-кик. Өте жақсы. Тағда... Неужели второй раунд Бабур может выиграть? Более активен он во втором раунде. Иә. Yeah. Куат әрине талпын көрге, айтып үлгерген жоқ, бір аяқтан ұстады және. Ну, Бабур абсолютно отсутствует защита от тейкдаунов. Из трех попыток все три пропустил Бабур. Міне тағы да қолды мойынға салды. Сақ болу керек, бұл жерде желкеден соққы жасауға болмайды. Міне тағы да сол әдіске салуда қазір. Хамитов. Бірақ Абдул-Азизов бұл әдістерден қорған алатынын көрсетті. Меньше минуты. Қазір көңілін басқа бір позицияға, басқа бір әдістерге аударған дұрыс та шығар. Тым болмағанда соңғы 40 секунд қазір дәл осы басымдылықты сақтап, қарсыласын партерде ұстап қалуға тырысуы керек. Мне тогда. Маунт. И опять у нас повтор первого раунда. 30 секунд остается. 30 секунд уақыты бар. Куаттың соңына дейін жетпей алады ма? Жоқ. Абдул-Азизов қарсыласына кәдімгідей жабысып алған. Шабуылын ары қарай өрбітуге ешқандай да мүмкіншілік бермейтіні анық. Жоқ. Қуат шынымен де Абдул-Азизовтың стиліне бір бейімделе алмаған сияқты. Қазірмен қолдан келіп жатыр күресу, бірақ аяқта тұрып айқасқан кезде не болғанын көрдіңіздер. Дәл осы күрестің арқасында қазір найман басымдылыққа ие. Сәл күреске тойтарыс бере алғанда Абдул-Азизов жекпе-жек басқаша өрбіп кетереді әрине. Тогда позиция. С этим сложно не согласиться. Вот если бы защищался от борьбы Бабур, от переводов, то в стойке доставлял вам проблем на самом деле. Қалқындырыватсын жасауы мүмкін бұл жерде Хамитов. Уақыт тапшы, бірақ уақыт аяқталуға да жақын қалды ғой. Показывает, что все в порядке у Бабура. Нет проблем абсолютно никаких. Призывает к активности. Уақыт аяқталған сияқты еді ғой. Әлде
Мне енді, я. Біз қате есептедік, мне дзенішке салып, қазір тағы да әдіс жасап көрмекші. Бенетина, Швата, последние секунды. Издался Бабур. Последние секунды второго раунда. Куат Хамидов оформляет удушающий прием и заканчивает этот поединок досрочно. Улучшает свой рекорд до 25 побед профессионала.